Готово! Да. Әкел, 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 әкел. Әкел, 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 бер, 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 тез, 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 бере бер, бере бер. Тоқтама. Тоқтама. Бере бер даже. Бер. Болды. Болды ма? Короче, ассалаумағалейкум, достар, сендермен мен Сұлтан және астында. Жасұлан. Короче, бүгін біз егін істейтін бола. Шатасып кетіптік. Біз бүгін мал қора жасайды екенбіз ғой. Мал, короче, блокпен мына жақты үлкен да. Дәу мал қора жасайтын Мам. боламыз. Қазір бөліп алайық біз. Қай жерден? Жеке, короче, мына қай жерді үлкейтеміз? Бірінші жол салайық та мына жаққа. Осы жерге істей берейік бұны. Осы жерге істей берейік. Е, өйстіп үш адам болып баратындай жол істей берейік, кеттік. Жеке, сен де арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңдар. Комментарий жазып, арнаға тіркеліңдерші, жеке, 1000 подписчикке жетіп алайық. 500-ге жетсек, рахат. 1000 подписчикке жетейік. Мен үндемей қалсам, кешіріңіздер. Иә. Соңында жағдайым бар мен. Ей, болды, жабын, тіке бар, мына жақта болады. Ей. Иә. Короче, үлкейтеміз, жеке. Мына жаққа тағы біреу қоса салайықшы. Тамақ ішіп отқандарға ас болсын. Және тіркелмей көретіндер көп екен. Иә. 94%-ы тіркелмей көреді. 6%-ы тіркеліп көреді ғой. Ол слишком аз, жеке. Ой, бір. Қазір жасап алайық енді жолды, содан кейін көрсетеміз. Достар, короче. Жеке, короче, біз мына жерімізді үлкейттік та, короче, біз осындай қоятын болдық та. Болды, өйстіп енді жанында Қояйын деп қойғашым ғой. ағашпен жабатын боламыз. Үй қылатын болдық қой. Үй. Крышасын жабып. Енді мал қора сондай болу керек қой. И, видеоларда көп сөйлемей ме? Бір қатты сөйлеп қойсай. Кет, кет. Жеке, короче, міне біз ағашымызды алып, мына жаққа енді қояйын деп атырғанды. Ондай жайымыз бар. Видеоға түсіруге болмайды. Кет, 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 қаза берейік, қаза берейік. Ойбай, қаза берейік деп тұрмас қой. Қоя берейік, қоя берейік. Енді. Кет, қоя берейік. Қоя берейік, қоя берейік. Мынаны бітіп тастау керек қой, короче. Өтіп қалдық. Міне, жеке, короче, қойларымызды кіргізіп жатыр. Кіреміз, кіреміз. Мына жаққа біз крышаны жауып жатырмыз енді. Кіреміз, кіреміз, жеке, кіреміз. Ей, жеке, короче, мына жақта крышаны жауып жатырған. Ондаймыз. Жеке, құлап кеткенім ше. Е, мыналар мал қорасында жүр ма, жазған. Қара, жазған, мал қорадан шығу әдісі. Опа, опа. Газ. Қазын ба, не ешек? Шошқа. Короче, осы мал қора мен ғой, Жасұлан, короче. Міне, короче. Сұлтан әжетханаға кетіп қалды. Міне, осындай мал қора болды. Графика қатып отыр енді, графика деген. Міне, әдемі мал қора осындай. Мына жаққа тауықтар толтырамыз, мына жаққа малдар мен қойларды толтырамыз. Иә. Ох, тоқта, мен есіме бірдеңе түсті. Кәне, Неге Жасұлан? міне сұлтанға Тауықпен. атқан яйцамды алып келейін деп отырмын. Сұлтан. Давай, ат ал. Ат, Чупи, Жасұлан. чупи, чупи. О, шықты. Тағы да үй қорасы. Таусылып. Үй. Бәсе. Ерке, Соңында. ерке, жаным, жаным. Опа, ой, шықты. Балапаным. Дәуи, балапаным. Давай, давай. Ой, екеуі үйленеді енді. Сен де үйлендір. Үйленіңдер, үйленіңдер. Кет, Жасұлан, енді. Уа, не істейміз? балапандары туылды. Жеке, короче, не болмаса да жерімізді үлкейте салайық дедім енді. Жасұлан, не істеп жатсың? Жеке, короче, мен үйімізге обзор жасамаппын ғой. Е, тоқта, кірме. Шық, шық үйден. Шықтым. Қасыра тұр, қасыра тұр. Жеке, міне біздің үй, айна қойдық енді. Дерзкий болды, дәу болды. Үйге кіреміз. Тоқылдап, тоқылдап. Түк түк. Кір, кім бұл? Мен Сұлтан. Короче, жеге, мынау Е? біздің тамақ ішетін. Сен менімен амандаспай қаяққа кетіп бара жатсың? А, ойбай, ойбай. Ассалаум, ассалаум, ассалаумағалейкум, көке. Алейкум. Әссәләм. Сен енді ауылға бекер келмедің, иә, балам? Иә, бекер келмедім, братан. Бар да, малдарға жеміс бер. Е, кет жағыр. Е, Сен жеге, ауылда- короче, жеге, короче, мына жақта тамақтар, біз мына жақта тамақ жейміз. Дерзкий тамақтар тауып. Ол тамақтарын бүкіл мен іліп келдім. Мынау Жасланның, короче, өзінің заттарын қояды мына жаққа. Ал енді менің комнатам, мынау біздің стол. Мына жақта болса біздің өзімізге. Бұл жақта біз байлық заттарды саламыз. Ал складқа ана керек емес мусорларды саламыз. Блок деген мына жаққа. Ана жақ пустой барлығы. Е, саған бұл Жей, короче, мына Не? менің комнатамның жерлер ана үлкейтеміз ғой Не? жерді. Саған кіріп кететін выход па, не мынау? Кім бұл? Қарасай, сен жап мына есікті, шыбын кіріп кетеді. А, ойбай. Короче, жеге, мал қораны көрсетіп қайтайын сендерге. Мал қора дерзкий. Проходной двор ғой бұған. Міне, короче, міне, міне, міне. Барлығы Жаппайды. дерзкий, дерзкий. Ал енді, жеге, складты көрсетемін. Кеттік. Мынаның астында сол эндергрей, білесіңдер, астында. Міне, склад. Е, біз мынандай әлі жері бар. аяқтамадық. Эндер, анау эндер драконның Білем, басын білем, алу білем. керек. Мынаны, жеге, короче, барлығын алып тастадық. Ертең жер үлкейтеміз де, дәу құратын боламыз, короче, жеге. Еще әлі басын аламыз ана. Иә. Анау. И сосын тағы да, достар, үй саламыз өзімізге шағын бір кішкентай, иә. Всё. Екінші этаж жасаймыз. Тағы да үйлер саламыз, короче, жеге. Е, Не? Не? Крипер. Қаяқта? Ең ана. Ош, оның төбесіне светильник қоймаптық қой асқа. Төбеге шығып жалаң өлтіре аласың ба ананы? Или Тоқта. садақпен өлтірейік. Қатыр, қатыр. Болды, ана үстіне светильник қойып шықтық. Короче, сендер онымен Сұлтан жақында. Жаслан. Давайте. Е, мал. Біз